Қайырлы кеш, қадірмен ағайын, тікелей эфирде ашық әңгіме студиямыздың бүгінгі қонақтары Алматы қаласы дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысының орынбасары Сағымбаев Найзабек Бекетұлы және Бағаев Асхат Ұзағұлы. Қайырлы кеш, студиямызға қош келдіңіздер. Құрметті көрермендер, спорт саласына қатысты көкелеріңізде жүрген сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир нөмірі 334-0024 және 275-2048. Ал біз әдеттегі сіздерге қызмет көрсетуге әзірміз. Магомед. Здравствуйте, программа «Напрямую» в эфире. Сегодня говорим о здоровом и активном образе жизни. В гостях в нашей студии Сагимбаев Найзабек, заместитель руководителя управления физкультуры и спорта Алматы, и Асхат Багаев, руководитель отдела спорта высших достижений управления физкультуры и спорта Алматы. Назовем вам слово. Құрметті Найзабек Бекетұлы, жалпы жақында Алматы туры өтпекші. Бұл өзге халықаралық арналар арқылы билетін болады. Дайын қалай жүріп жатыр? Рахмет сұрағыңызға. Бұрын енді былтыр Алматы туры бірінші рет өткізілгенін өздеріңіз жақсы білесіздер. Және халықаралық федерацияның үлкен бағасына ие болған Алматы қаласы биыл екінші рет өткізуге осындай ие болды. Және былтырғы бірінші рет өткізген жыл екінші жаңағы классын істейді ғой, екінші сыныптағы жаңағы жарыс болып ептеліп еді. Биыл енді соның жақсы өткізгендіктен бірінші тобына көштік. Бұл не деген сөз? Бұл үлкен халықаралық телеарналар, евроспорт, өзіміздің мынау қазспорт, тағы басқа өзіміздің былтыр мінекей Алматы теледидары барлығы арқылы осы көрермендер, Қазақстан халқы және халықаралық көптеген мемлекеттер осы жарысты көріп тамашалады. Енді былтырғыдан гөрі бейілімдегі дәрежесі өсті деп айта аламыз. Және жарыстың өтуіне жақсы дайындық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұрынғы қашықтығы сол күйінше қалады деп жоспарлауда. Әлі жарысымыз бір күндік болып есептеледі. Болашақта енді сондай ойларымыз бар. Бір күндік болмаса екі күндік, үш күндік тұруға да әлі мінекей күн ертең ақ жетеміз деп ойлаймыз. Уақыттың созу мәселесі дайындық жұмыстар қазір жақсы жүріп жатыр. Қала жылда енді Алматы қаласы соңғы кездері үлкен спорт орталығы болып табылып жатыр ғой. Үлкен халықаралық жарыстар, үлкен әлем кубогының кезеңдік жарыстары, үлкен әлем чемпионаттары осы жарыстардың барлығын өткізу тәжірибесі жинақталып сондықтан осындай қала қаланың жаңағы мынау коммуналдық ұйымдар басқа да қала әкімдігіне қарайтын барлық ұйымдар сақадай сай деп айтуымызға болады. Ал жалпы 2017 жылы өтетін қысқы универсиадаға дайындық қалай жүріп жатыр? Қанша спорт түрінен өтеді осы халыққа қайтадан ақпарат? 2017 жылы қысқы универсиада жарыстары бұл енді олимпиада ойындарынан кейінгі үлкен кешенді жарыс болып есептеледі. Дүние жүзіндегі мынау олимпиадалық ойындар жаңағы 200-ден астам спорт жаңағы мемлекеттері қатысып сондай қамтитын болса универсиада ойындары одан бірде бір қалыспайды. Сондықтан екінші олимпиада болса универсиада деп есептелінеді. Сондықтан мінекей универсиада ойынына Алматы қаласының дайындығы басталып кетті. Бұның жаңағы универсиада нысандары мінекей құрылыстары басталды деп айтсақ болады. Мына Алатау ауданында 12 мыңдық көрерменге арналған мұз айдыны өзінің жаңағы мұз айдыны салынады. Қасында раскаточный каток деп айтады. Мұз айдынымен қоса үлкен спорт сарайы салынады 12 мыңдық. Және Алатау ауданының жерінен 5000 орындық атлеттер қалашығы деп айтамыз. Атлетический деревня дейді ғой. Сол салынады. Және мынау Халиуллин Құлжа жолының қиылысында 3000 орындық мұз айдынымен үлкен спорт сарайы салынады деп осындай дайындықтар жұмыстар жүріп жатыр. Және мына трамплин халықаралық трамплиндер кешенінің жанында шаңғы қоссайысынан бұрын шаңғымен тұғырдан секіру ғана болатын болса қазір жүгіру жолдарымен жағы жарыс өткізуге ол жағы да дайын болып мінекей осы құрылыстардың барлығы басталып кетті. 16 жылдың күзінде осы құрылыстардың барлығы салынып бітеді деп ойлап отырмыз. Сондықтан әрі қарай осы олимпиадалық жаңағы универсиаданың жарыстарына біздің спорт нысандарының бәрі сақадай сай екендігіне тесттік жарыстар өтеді.
сонда біздің жағы жарысымыздың спорт жағы нысандарының халықаралық федерациялардың талабына сай екендігін біз көрсете аламыз. Көрсете аламыз дейсіз. Ал жалпы бұл енді әрине нысандардың дайындығы салынуы мәселесі ғой. Жалпы біздің спорт шеберлері қаншалықты дайындық үстінде? Енді өздеріңіз білесіздер, мынау соңғы кезде Алматы қаласының халқының саны өскен сайын спорт нысандарына да сұрауы үлкейіп келе жатыр. Және халықтың қалауы бойынша спорт түрлерімен айналысуы да халқының жаңағы саны өскеніне қарай олардың да жаңағы сұранысы үлкейіп келе жатыр. Сондықтан бүгінгі таңға Алматы қаласының спорт басқармасына қарасты 16 спорт мектебі, 2 жоғары спорт шеберліктерін дайындайтын спорт мектептері және бірнеше олимпиадалық орталықтар спорт түрлері бойынша және 8 клуб әртүрлі спорт түрлері бойынша, ойын спорт түрлері бар, басқа да жаңағы спорт түрлері бойынша осындай клубтар жұмыс істейді. Енді қазір енді айта кететін болсақ, осы бүгінгі таңға дейін Алматы қаласы спорт басқармасы 16 халықаралық дәрежедегі спорт шебері, 150-ден жуық спорт шеберлерін біз қазір дайындап үлгердік. Жалпы мынау олимпиадалық ойындарға, жалпы мынау азиялық ойындарға дайындық барысында жақсы спортшыларды ел құрамасына берудеміз. Қазір енді мынау үстіміздегі жылы Инчхон, оңтүстік Корея қаласында өтетін Азия ойындарына Алматы қаласының, бір ғана Алматы қаласының өзінен 118 спортшы ел намысын қорғайтын болады. Октябрь айында, қазан айында болады. Бұл азиялық ойындар, бұл енді екінші олимпиадалық ойындар құрлықтық деп айтсақ болады. Сондықтан осындай табыстармен енді жұмыс істеп жатқан жайымыз бар. Рахмет, үлкен Магомед. Но одно из самых ожидаемых спортивных событий, которое приближается в ближайшие дни, это тур Алматы. И наши корреспонденты сегодня выяснили, что по статистике алматинцы самые активные приверженцы велоспорта у нас по стране. А как мы готовимся вот к этому состязанию? Значит, на 5 октября у нас намечен велотур «Тур Алматы», и в которых в категории 1.1, это высшая категория, среди профессиональных спортсменов. И первоначально изъявили желание участвовать в этих соревнованиях свыше 20 профессиональных команд, из которых на сегодняшний день подтвердили свое участие 13 стран, в том числе Соединенные Штаты Америки, Италия, Австрия, Дания, Румыния, Казахстан. Это всего лишь второй раз мы проводим, и уже такую наивысшую категорию присудили. Это, вы знаете, видимо, в тот раз очень отлично все прошло, да? Да, в прошлом году было все это совершено на таком великолепном уровне. И, естественно, всем организаторам и участвующим в этом процессе, в этих крупных соревнованиях велосипедистам, очень понравились условия Алматы и именно разные профили высот. И протяженность будет такая же, как и в прошлом году, 186 километров длина трассы. И я думаю, что спортсмены настроены все очень серьезно провести на высшем уровне этот велотур. Асхат Узакаевич, это ведь крупнейшие международные спортивные каналы будут транслировать это мероприятие. Это ведь большое продвижение Алматы как на международной арене спортивной. В режиме онлайн этот велотур будет, эту велогонку будет транслировать крупный международный канал Евроспорт, а также два республиканских канала Алматы и Каспорт. Я помню на прошлом состязании, когда даже мои знакомые, которые даже не интересуются спортивными программами, наблюдать в Алматы, как это проходит, всем было интересно и интересовались, как вертолет запустили, как вот максимально приближает такие тонкости. То есть алматинцы очень интересуются такими вот крупными состязаниями. Конечно, если учесть, тем более, что сейчас мы все, всем нам доступно телевидение зарубежное, в том числе каналы Евроспорт, Евроньюз. Мы все видим, что буквально весь мир, весь Запад и Юго-Восточная Азия, в том числе вся Азия и Австралия, то есть все материки глубоко заинтересованы именно в велосипедном движении спорта. И недаром у нас в Алмате проводятся
очень часто заезды, да? Велопробеги, посвященные различным знаменательным датам. Это и День Победы, и День народонаселения, и 80-летие Казахского национального университета. И ряд еще у нас забегов, велопробегов планируется провести, в частности, 20 к дню города у нас будет совершен велопробег. Кроме того, в перспективе намечаются велопробеги, инициированные фирмой Coca-Cola. Далее должна проведена быть пиар-компания по велотуру, еще один велопробег будет посвящен, и сейчас он прорабатывается, именно в какой день, или он будет посвящен дню города, или же в какой-нибудь другой удобный для алматинцев и гостей столицы день. Кстати, ближайшую субботу решили посвятить Дню Конституции, вот к нему насколько готовы уже? Да, у нас разработан маршрут велопробега, да, идет полным ходом подготовка к этому велопробегу, подготавливается план заданий, в котором примут участие, естественно, и ДВД города, то есть все уже управление здравоохранения и департамент по чрезвычайным ситуациям. Да? Спасибо, Назым, продолжайте. Бізге хабарласқан көрермейіміз бар екен. Алғашқы кеш жарық. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Мен үш сұрағым бар еді, стадион туралы. Иә. Бір сұрағым осы, Алматыдан болашақта бір 40 мыңдық стадион салына ма? Екінші сұрағым, алаңдар кішкене бәрі ақылы, қымбат, қол жетімді емес, сондай кішкене тегінде алаң ашыла ма? Өзіміз ең алып аңдасында бұл ойнаймыз, бірақ ақша төлейміз. Қымбат ойнау үшін бір жарым сағат қалып қымбат тәрбие ақша қалтаңыз қағады. Үшінші сұрақ мынау стадион туралы, мынау футболда неге жақсы камерамен қашан болашақта түсіретін болады? Мына камераның бәрі профессиональный камерамен, арнайы спорт камерасымен қашан түсіреді? Ресей көрші елдегідей бізде қашан жақсы футбол, мына повторын жақсы қашан көре аламыз? Сол сұрақтар. Рахмет. Жалпы алғашқы сұрағым. Рахмет сұрағыңызға. Алғашқы сұрақ. Енді бүгінгі таңға біздің республикамыздағы ең алғашқы ең үлкен стадионымыз осы кезінде мынау Қазақ СССР-нің орталық стадионы болып табылатын еді. Қазір енді Алматы қаласының орталық стадионы, ең үлкен спорт кешеніміз сол. Бүгінгі таңға оның әрі қарай енді болашақтың жаңағы болашақта көреміз. Үлкен стадион енді қазір осы стадионның өзін толтыру, халықтың келуі шамалы енді қиындау болып тұрған жағдайды барлығыңыз білесіздер. Сондықтан болашақта енді айтып отырмын ғой, қазір енді 40 мыңдық стадион емес, қазір 12 мыңдық спорт сарайы стадион есебінде ғой ол да. Сондықтан сондай салынады деп отырмыз. Және ол халықтың игілігіне, универсиада ойындары, олимпиадалық ойындар біткеннен кейін халықтың игілігіне жарайтын болады. Екінші сұрағыңыз жаңағы ақылы жаңағы алаңдардың жаңа айтып кеткен болатын сұрағында. Енді қалада қазір енді нарықтың басқаны бәрін есептегенде бізде спорт алаңдары көпшілігі қазір енді мен айтсам қаланың 90%-ке жуық жастары шағын футболмен айналысады. Шағын мини футбол дейді ғой. Шағын футбол алаңдарында студенттер болсын, оқушылар болсын, жастар болсын, барлығы сол алаңдардың бос алаңын таппайсыз. Өйткені барлығы да жаңағы ақылы болғанның өзінде бос алаң жоқ. Мен өзім жаңағы жұмыс істеген жерлерімнен білемін. Халықаралық бизнес академиясында спорт клубында жұмыс істеп жүргенде, тағы басқа спорт залдарындағы кешкі уақыттың түнгі сағат 11-12-ге дейін шағын футбол ойнайды. Алаң сұранысы көп, және қаладағы мынау бизнес құрылымдар, олар енді ақшасы көптеу болу керек. Соған қарағанда олар жаңағы жақсы уақыттардың барлығын, сол спорт кешендерінің барын солар қалады. Жалпылама енді қалада шағын спорт, қолжетімді шағын спорт кешендері де бар. Ол жоғары оқу орындарының базаларында, мысалға мынау әл-фараби атындағы қазақ ұлттық университетінде, тағы мынау аграрлық университеттің спорт кешендерінде, олардың барлығы жаңағы қолжетімді спорт кешендері болып стадиондарында есептеледі. Сондықтан сол жерге барып айналысуларына болады.
Көбінен ол жеке кәсіпкерлердің қолындағы дүние ғой, мысалы жаңа жеке шағын футбол алаңдары деген көптеген спорт алаңдары, спорт сарайлары көпшілігі мынау жекенің қолына, жекенің қолында болғандықтан жаңағы бағаға әсер етуі, бағаға әсер етіп жатқан жайы бар. Өйткені